Ақтауға Татарстанның Қазан қаласынан алғашқы чартерлік рейс келді. Маңғыстаулықтар туристерді Ақтау әуежайында сән-салтанатпен күтіп алды. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Қазаннан Ақтауға алғашқы чартерлік рейс келді. Бортта 100-ге жуық жолаушы болды. Туристерді өңір тұрғындары ерекше сән-салтанатпен күтіп алды. Енді саяхатшылар түбектің тұмса табиғатын 10 күн бойы тамашалайды. Олардың арасында Маңғыстауға алғаш келгендер де бар. Я являюсь турагентом. Мен туристик агентпін. Біз сіздің өңірді зерттеп, өз еліміздегі туристерге сататын боламыз. Маңғыстау жақсы әсер қалдырады деген сенімдеміз. Біз бәрін көргіміз келеді. Сіздердің қонақжай екендеріңізді көріп өте риза болдық. Ұшу ыңғайлы болды, 2 сағаттай ұштық. Мамандар Ақтау мен Қазан арасындағы әуе қатынасы қос тараптардың туризм және бизнес салаларын дамытуға ықпал етеді дейді. Сол себепті рейстер енді аптасына 2 рет қатынап тұрмақ. Жаңа рейстер ашылуы бізге туристтің ағынын артыруға, осы екі өңірдің арасында, Маңғыстау мен Татарстан Республикасының арасында мәдени мен экономикалық байланыстар орнатуға одан әрі мүмкіндік береді. Бүкіл Қазақстан бойынша барлық өңірлерде туристтің ағыны ұлғаюда, соның ішінде Маңғыстау облысында да биыл енді жылдың қорытындысы бойынша 400 мыңнан астам турист күтілуде. Полностью уже в отеле также будем информировать. Біз келген қонақтарға Маңғыстауды таныстырамыз. Бозжыра, Торыш секілді көрікті жерлерге апаруды жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ туристерді Ақтаудағы ірі қонақ үйлері өте қатты қызықтырған, тағы да басқа дайындаған бағдарламаларымыз бар. Бұл саяхат туристер үшін жаңа бағыт. Айта кетейік, былтыр өңірге 400 мыңға жуық турист келген. Оның 350 мыңы қазақстандықтар болса, 40 мыңнан астамы шетелдік турист. Абзал Айхат, Саламат Таумұрынов, Дидар.